бірдеңе қысып баратыр кеудемді, түсінбеймін не болып баратқанын. Енді қазір жаз болды, оның өзінде оның да әсері бар ғой. Бірақ дей тұрғанмен де ауа жетпей балконға жүгіріп, екі үш рет солай балконға жүгіріп, басымды балконнан шығарып, ауамен қатты демалып аттым. Сондай кездер болды. Адам болғаннан кейін әрекет жасаймыз, далаға шықпадым деп айта алмаймын. Енді дүкенге бару керек, жаңағы дәріханаға барасың, сол кезде мүмкін біреуден жұқтырып алдым ба деп ойлаймын. Ең бірінші симптомдар қандай болды? Мен дәм сезбей қалдым, және иіс сезбей қалдым. Және өзімнің элементарына, жаңа парфюмнің иісін сезбегеннен кейін емханаға меңгерушісіне звондай бастадым. Мазалап не болып жатыр деп, ол кісі айтты, сенде алғашқы симптомдар пайда болды коронавирустың. Ол бессимптомды өтуі мүмкін. Егер де өзіңді жаңағы сондай бір қиын сәтте температураның жоғарыламай, сосын кейін тері шықпай, ондай симптомдар болмаса, үйде жатып емделгенің дұрыс, антибиотик алмаңыз деді. Антибиотик керісінше өзінің кері әсері болады, ағзаңыз бір ауруды емдегенмен екінші ауруларыңыз атып шығады, оның сізге қажеті қанша деді. Бізде сондай соңғы кезде үрдіс кетті ғой, бәрі имбирь сатып ала бастады, сосын кейін сасқандарына хрен сатып алып, қымыз іше бастадық, саумал іше бастады бәрі. Ондайға кардинальный мераларға бет бұрған жоқпын. Өзім жаңа айттым ғой, жатып менің өзімнің бұрыннан бері тексерілген әдістерім болды. Ең бірінші ауырып қалсақ, тұба болып қалса да барамыз да тауықтың сорпасын қайнатып ішеміз. Тауықты мен сол 10 күн бойы төсектен тұрмай сол тауықтың сорпасын күнде қайнатып ішіп отырдым 10 күн бойы. Жаңа тәжірибе көрсетіп отқандай, ковид жай ғана бір жеке ауру болып келмейді. Ол адамның ағзасындағы бір ең осал нүктелерді, точкаларды басып, сол жерден ұрады екен. Мысалы біреудің бұрыннан бері жүрек ауырып келе жатса, сол жүректен ұрады деді. Біреудің мысалы кеудесінде осыған дейін хроника түрде пневмония болса, соны одан сайын ауырлатып жібереді деген сондай ақпарат алдық. Өйткені дәрігерлер айтып отты, менің жаңағы участковыйым да бәрі. Сонда мен өзімнің енді ас қорыту жүйем кішкене сыр бере бастады. Өзім енді мінде есім жидім ғой, жаңағы жөтелім кеткеннен кейін сол өзімнің тіркелген емханама барып тапсырдым, экспресс тест тапсырдым. Экспресс тест 10 минут ішінде дайын болды, жаңағы біріне көрсетті, полоска шықты, бәрі жақсы, өкпеңіз таза деді. Кіті барып сол күні бірден тапсырдым, сондықтан бәрі тапсырып тексеріліп таза екенімді сезініп, сосын кейін уф дедім ғой. Қалыңыз қалай? Үйде 14 күн ішінде температураңыз қалай болды? Күйделік бойынша бәрін өзгеріп нетіп отырдыңыз? Температура ең басы болған жоқ, сол баста бір тұман болды сәл пәл, сол жаңа сіз айтқан не бойынша протоколмен емдеп шықтым. Сол енді иісім, иіс сезу қабілеті, жаңа дәм сезу бәрі жайлап жайлап енді орнына келіп жатыр, жақсы бәрі. Біреу нан іше салады, ешкімге дәрігерге бармай өзің білгенін жасайды да, ол да дұрыс емес. Ең бірінші симптомдар пайда болса, белгілер пайда болса, өзің тіркелген жеріңе ең кем дегенде бір платный консультант болса да, соған барып консультация алған дұрыс деп ойлаймын. Жаңағы дегенмен де енді қазір айтып жатыр ғой, жаңағы аурудың ең шыңы кішкене төмендеп бара жатыр, түсіп бара жатыр деп, дей тұрғанмен де сақтықты қорлық жоқ. Егер мүмкіндік болып жатса, әрине жаңағы бетпердені алып тағып жүрген дұрыс. Профилактика болу керек. Ауырмасаңыз да дәрі витаминдер ішіп жүрген дұрыс, өйткені күшейту керек организмді, жаңағы сол жан жақтан көмектесу керек қой. Мен сіздер жаққа қарай не система алуға шығайын деп жатырмын үйден. Істеп жатсыздар ғой, бәрі нормально ғой да, шыға берейін. А то мына жерде как раз уақыт болып жатыр да, сол тағы бір системамды алып алайын деп жатырмын. Все, қазір шығамын онда сіздерге. Жақсы, рахмет. Туған туысқандарым басқа ешкім естіген жоқпын, дегенмен де таныстарым, әріптестерім арасында ауырғандар болды. Олардың ата аналары қатты ауырды, үлкен жастағы кісілер қатты ауырды. Біреулер сенеді, біреулер осы күнге дейін, әлі күнге дейін ешкім ауырмаған адамдар бар, олар сенбейді. Дегенмен дей тұрғанмен де басыңа соқпағаннан кейін, басыңа келмегеннен кейін бір күмәнмен қарайсың, ол рас. Мен өзім бір ауырғаннан кейін, ауырғанның өзінде жаңа жеңіл түрі, жеңіл формасымен ауырып шыққаннан кейін тәубе деймін, өзім бір неге экспериментке қатысқандай болдым. Әр адамның өзінің жеке жауапкершілігі, жеке басының жауапкершілігі болу керек. Неге? Өйткені көбіміз жеке басының жауапкершілігін ұмытып кетеміз да, сол арқылы қоғамдық жаңағы айтады ғой, қауіпсіздік, безопасность деп, сол қоғамның қауіпсіздігін ұмытып кетеміз. Өйткені бір адам ауырып, біреу ауырмаса ойлаймыз, ештеңе жоқ, ештеңе етпейді, мен айналып өтеді деп.